Армысыздар, құрметті қауым, Қарертістің бойындағы тарихы бай қарт шаһар Семейдің жасы бекініс салынған уақыттан бергі 300 жылдық кезеңмен шектелмейді. Өйткені бұл өңірде 2000 жыл бұрын қалалар салынып, соған сәйкес сәулет өнері өркендегенін ерте замандардан жеткен деректер мен өзге де көптеген жәдігерлер айғақтап отыр. Аталмыш тақырыпқа арналған материалдар әртүрлі деңгейдегі баспасөз беттерінде жарияланып келеді. Осы тұрғыда Семей қаласын тарихи орталық деп атауға толық негіз бар екеніне тағы бір мәрте көз жеткізуге болады. Қадірменді достар, қала күніне орай назарларыңызға тарихы тереңнен бастау алатын қасиетті Семей шаһарындағы көне сәулет нысандары туралы бейнероликтер ұсынамыз. Алдарыңызда Семей қаласының көне ескерткіштерінің бірі сәулет ескерткіші, Семейдің облыстық тарихи-өлкетану музейінің ғимараты. Шамамен 1856 жылы генерал-губернатор Проценконың бұйрығымен салынған. Әскери губернатор тұрған бұл үй кеңес үкіметі орнағаннан кейін бостандық үйі деп жарияланды. 1917 жылдың сәуір айында дәл осы ғимаратта Семей қазақтарының тұңғыш облыстық съезі өтеді. Онда қазақ автономиясы туралы мәселе алғаш рет көтеріліп, ұлттық мемлекетіміз туралы шешім қабылданған болатын. 1917 жылдың күз айында Томск қаласында өткен Сібір автономистерінің съезіне қатысып қайтқан Әлихан Бөкейхан, Әлімхан Ермековті Семей жұртшылығы ең алғашқы осы ғимаратта құшақ жая қарсы алған болатын. Ұлт зиялылары Райымжан Марсеков, Ахметжан Қозбағаров, Шыншы Мұсатаев, Имам Әлімбеков осы ғимаратта бүкіл қазақ жұртшылығын бостандық, теңдік алуымен құттықтаған. Ал келесі күні Әлихан Бөкейхан пароммен Ертістен өтіп, Алаш қаласының жұртшылығымен үлкен жиын өткізген. 1917-1918 жылдары бостандық үйінде облыстық земство басқармасы орналасады. Ямышев қақпасы біздің уақытымызға жеткен Семей қаласындағы ең алғашқы сәулет өнер құрылыстарының бірі болып табылады. 1773 жылы қақпа мен бекініс қабырғаларын инженер-капитан Андреевтің басшылығымен және оның жобасы негізінде тұрғызылған болатын. Осы кезде әскери ғылымның барлық ережелерін сақтай отырып, Семей бекінісінің үш қақпасы болды. Ол омбыға қарап жатқан Ямышев және Ертістің жағасына шығатын Семей және де шығыс Өскемен қақпалары болады. Осы үш қақпаның ішінен бүгінгі күнге дейін батысқа қарап тұрған Ямышев қақпасы жеткен. Здание Казахского гуманитарно-юридического инновационного университета является одним из наиболее ярких памятников конца XIX века. Оно было построено в 1872 году. На сегодняшний день зданию около 148 лет. В 1894 году здесь размещается мужская гимназия, а в годы Гражданской войны тут располагается военно-революционный штаб. И к 1934 году здесь вновь располагается образовательное учреждение, один из корпусов университета имени Мухтара Ауэзова. Ғимарат 1900 жылы бой көтерген. Семей қаласындағы тарихы, сыртқы сипаты қызықты, көркемдігімен көз тартатын нысандардың бірі. Ауқымы шағын бір қабатты ғимарат эстетикалық жағынан жоғары талапқа сай талғаммен безендіріліп салынған. Кіреберіске екі жаққа ашылатын өрнекпен безендірілген ағаштан жасалған қос есік орнатылған. Ғимаратқа аула жақтан кіретін тағы бір есік бар. Мұнда әртүрлі өрнектермен айшықталған таянғыштары бар веранда салынған. Бұл бөлігі кейіннен пайда болғанға ұқсайды. Бұл айтқаным ғимараттың сәулет өнеріне қатысты сипаттамасы болатын. Енді сөзімді нысанның тарихи маңыздылығын айқындайтын деректермен сабақтасам деп тұрмын. Салынған уақытынан бастап 20 жылға жуық бұл ғимаратта жергілікті көпес Федор Антипович Медведев тұрған. 1920 жылдардың басынан бастап мұнда Қытай миссиясы орналасқан. Ғимарат 1939 жылы Қытай консулдығына 10 жылға жалға берілген. Жалғалу актісіне Қытай консулдығының өкілі Чан Бао Цзи қол қойған. 1963 жылдан 1968 жылға дейін қалалық оқу комитетінің кеңсесі болған. 1968 жылдан қалалық денсаулық сақтау комитетінің 8-ші наурыз атындағы балабақшасы орналасса, кейін нысан мұғалімдер үйі аталған. Қазіргі таңда бұл ғимаратта Нұр Отан партиясының Семей қаласындағы филиалының кеңсесі орналасып отыр. Құрметті жерлестер, назарларыңызға рахмет. Баршаларыңызды қала күнімен құттықтаймыз.